саламатсыздар құрметті студенттер бүгінгі біздің бірінші дәрісіміз робототехниканың даму тарихы бірінші тақыр, дәрістің тақырыптық негізгі сұрақтары яғни жоспары робототехниканың пайда болуы және даму шарттары Мехатрониканың пайда болуына және дамуына себеп болған негізгі факторларға тоқталатын боламыз алғашқы роботтардың пайда болуы мен даму тарихы 1920 жылы чехиялық карл чапек алғашқы ойлап тауып өзінің 1921 жылы ғылыми фантастикалық яғни расумдық әмбебап роботтар пьесасында қолданған болатын ә, робототехника ол автоматтандырылған техникалық жүйелерді құрумен айналысатын қолданбалы ғылымның қатарына жатады Ө, сонымен қатар ол ә, робототехника студенттердің ө, сын тұрғысынан ойлауын дамытуға және практикалық тапсырмаларды шеше білуге ықпал етеді сонымен қатар бұл жастарды ғылымға техникаға физикаға математика арқылы жаңашылдыққа шабыттандыратын бүгінгі күннің мәселелерін шешу үшін өз дағдыларын қолдануға жағдай жасайтын шығармашылықпен ойлауға мүмкіндік беретін ғылымның бір саласына жатады Ө, робот сөзін естіген кезде сіз ойыңызға қандай бейне пайда болады деген сұраққа жауап беретін болсақ мысалға робот деп біз белгілі бір әрекеттің бағдарламасына және функциясының соңғы жиынтығына ие құрылғыны атаймыз робот ә, чех тілінен аударғанда робота еріксіз еңбек роб құл яғни тірі организм ретінде құрылған автоматты құрылғы деген мағынаны білдіреді ол байланысатын және әрекет ете алатын ойлай білетін қабылдай алатын машинаның қатарына жатады роботтар құру идеясы сараптамалық зерттеу бойынша өте ертерек заманнан бері пайда болған бүкіл адамзат тарихындағы роботтарды қандай да бір тетіктер жұмысты орындау үшін көңіл көтеру үшін ақша табу үшін немесе ғылыми зерттеуге қызығушылыққа арналған құрылғы Ө, робототехниканың тарихына келетін болсақ сіздер алдарыңызда көріп отырсыздар аристотельдің яғни біздің заманымызға дейінгі төртінші ғасырда аргоникалық жинағында архимедтің біздің заманымызға дейінгі үшінші ғасырда механика туралы еңбегінен үм, және кетесибустың біздің заманымызға дейінгі үшінші ғасырда су сағат атты еңбектерінде ә, кездескендігін ә, алдарыңызда ә, сурет ретінде ә, көріп отырсыздар ә, алдарыңызда мысалғы бірінші суретте леонардо да винчидің шамамен 1495 жылы жасалған рицарь атты ә, роботын ә, көріп отырсыздар ә, одан кейінгі яғни технологиялық робот қатарына жатқызуға болады ә, машина яғни чебышевтің машинасы ресей қаласында жасалған мың да жылы электрондық өнеркәсіпте компьютер арқылы басқарылатын роботтар пайда болды осыдан кейін ақ адамдар қауіпті әрі қиын жұмыстарды құтыла бастады мың да жылы юнемит атты робот пайдаланылды ол General Motors автомобиль зауытында көліктердің ауыр бөлшектерін дайындау ауыстыру жұмыстарымен шұғылданды мың да жылы данте сегіз аяқты жүретін робот құрастырды sony Aivo ит роботы яғни erc 11 моделінде ойын сауықтарды пайдалану үшін ұсынылды робот екі ондық моторлы аяқ басын қозғалысқа түсіріп алға артқа жүре алатын ет ол ит e роботы сонымен қатар әртүрлі деректерді жинау үшін сандық камера микрофон және басқару датчиктерін үшін орнатылды Robotics компаниясы қарапай мобильді дербес су роботтарды шығарды ол бір қатар қарапайым үй шаруасының жұмыстарында орындау үшін пайдаланатын пайдалануға қолайлы болатын үш таңғалақты, яғни жұмыртқа пішінді R100 үй роботы NEC компаниясы ұсынды ол ба, дыбыстар арқылы басқарылады кондиционер теледидар бейне магнитофондарды инфрақызыл түстерді арқылы басқару пульттер арқылы қолданылатын болды интернет желісі арқылы бейне почта жіберуге жазып алуға ыңғайлы жасалған болатын ә, сөздерді жапон тілінен ағылшын тіліне ә, тез аударып ә, жасай алатын немесе ағылшын тілінен жапон тіліне аудару қабілеттілігі ә, бар болатын ол роботтың 2004 жылы жаңа құрылғылар арқылы пайда болған роботтардың есту қабілеті де дамытылды ә, ноффа компаниясы асимо гуманоидтық роботтарын келесі ұрпақтарының игілігін үшін жасап шығарды деп мақтанды ә, роботтардың негізгі шығу тегі деген сөздер робот үш заң, ә, заңы бойынша ә, қарастырылатын болады деп жазылды ол ә, алдарыңызда көріп отырғандай мана мен сіздерге айтып кеттім карл Чапектің өзінің пьесасында жарияланды деп азимовтың робототехника қосқан маңызды үлесінің бірі робот, роботтардың үш заңы бар робот адамды жарақаттай алмайды немесе елемеу арқылы адамның жарақаттануына жол бермейді бірінші заңы екінші заңы басқаларын қоспағанда бұйрықтардың бірінші заңға қарама қайшы келмеген жағдайда робот адамның берген барлық бұйрықтарын тыңдауы тиіс ол екінші заңы үшінші заңы робот өз өмірін бірінші және екінші заңға қарамағайшы келмеген жағдайда ғана сақтауы тиіс бұл үшінші заңы яғни азимовтың роботта техникадағы қосқан маңызды үлестерінің бірі роботтардың үш заңында бейнеленген сіздер алдарыңызда роботтардың жүктелуін көріп отырсыздар яғни ол 1986 жылғы хонда роботты техникасының зерттеу бағдарламасын бастады 96 жылы хонда алғашқа пи үш гуманоид роботын ұсынды одан кейінгі 2000 жылдары хонда асимо гуманоидтық роботын ұсынды үлкен дәлдікті талап ететін тапсырмаларды орындау үшін заводтар мен фабрикалардың өнімділігін арттыру үшін ә, жолы қиын қауіпті лас және қараңғы жерлерде жұмыс жасау үшін қайталанатын әрекеттерді орындау үшін қажет болатын роботтар болады роботтардың ең басты талаптары ол қазіргі кезде роботтардың көптеген түрлері бар иә әртүрлі орталарда әртүрлі жолмен қолданылады қолдану мақсатымен мен сыртқы келбеті әртүрлі болғанымен олардың құрылымына келгенде баршасында үш бірдей жерлер, жерлері бар оларға тоқталатын болсақ үш бірдей желісіне бірінші жері ол ұқсас жерлер әр робот механикалық негізгі құрылғы иә рамадан тұрады яғни сол раманың түрі қолданылатын мақсатына қарай өзгереді мысалы робот лай немесе құмның үстімен жүретін болса шынжыр тракторлар қолданылуы мүмкін механикалық жағы ойлау табушының бір бөлек мәселесінің шешімі робот жүретін жерді қоршаған ортасына байланысты роботтың формасы атқаратын функциясымен тікелей байланысты ол бірінші ұқсастығы екінші ұқсастығы әр робот механикалық негізгі құрылғы үшіншісі әр робот электр бөлшектерден тұрады үшінші барлық роботтар кішкене болса да компьютер кодын керек етеді Осында негізгі бірде ұқсастықтары бар микропроцессорлар микропроцессор тек қана роботтар ғана емес сондай ақ барлық мүмкін болатын станоктар транспортты басқару жүйелері көптеген басқа да құрылғылар тұрмыстық техника аспаптарына дейін және ойыншықтар жабдықталған миниатюрлік есептеу құрылғылары сіздер алдарыңызда көріп отырған бірінші суретте сіздер адам мен роботтың функционалдық мүмкіндігі салыстырылған бұнда сіздер деген о, функциясы бұлардың жасанды иіс сезу жасанды интеллект яғни ә, көру техникасы сөйлеу анализаторлары бесінші сөйлеу синтезаторларын мысалы алтыншы көрсетілген жасанды аяқтар сегізінші механикалық қолдар яғни манипуляторлар осының барлығы роботтардың функционалдық жаңағы адам роботтың функционалдық мүмкіндіктерін салыстырып экранда көрсеттіріп отырмыз миниатюрлік электрондық аспаптарды жобалау жасау және қолдану туралы ғылым микроэлектроника деп аталады микроэлектрониканың жетістіктері нәтижесінде жүздеген миллиондаған микроминиатюрлік электрондық бұйымдарды бір кристалда орналастыруға және күрделі логикалық және басқа да операцияларды орындауға қабілетті электрондық схеманы құруға болады мехатрониканың пайда болуында робототехниканың дамуының да ролі бар роботтарды жетілдіруге және автоматтық басқарылатын интеллектуалдық роботтарды құруға ұмтылу мехатрониканың дамуына әсер етеді мехатроника робототехника және басқа да ғылыми салалар арасында өзара байланыстар мысалға алдарыңызда көріп отырған суретте мехатроника мен робототехниканың басқа ғылыми салалар арасындағы орны яғни мехатроника ә, кибернетика электроника ә, деген сияқты робототехника солардың барлығымен байланысы көрсетілген ә, бекіту сұрақтары мысалы қандай да бір техниканың дамуы робототехниканың пайда болуына әсер етеді бірінші манипулятор қалай деп аталады және ол қашан жасалады робототехниканың қандай функциялары адам функцияларына ұқсас мехатрониканың пайда болуына және дамуына әсер ететін негізгі да атаңыз микроэлектроника ғылым нені оқытады деген сұрақтарға жауап берулеріңіз керек бүгінгі берілген дәріс өз мәресіне жетті ә... сау болыңыздар